Армысыздар, қадірменді көрермендер, құрметті студия қонақтары, ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде жастар интерактивті ток-шоу «Біз болмасақ, кім болмақ» және оның жүргізушісі мен әдеттегідей Ершат Жаскелеңұлы. Жалпы қазіргі таңдағы өзекті мәселелерді саралау барысында біздің қоғамдағы жастарымыздың мамандықты дұрыс таңдамау тенденциясының өскенін байқаудамыз. Жалпы өзінің жоғарғы оқу орнында алған арнайы мамандығын емес, кейін уақыт өте келе басқа мамандыққа жұмыс ауыстырып жатқан жастарымыздың саны белең алып жатыр. Оған не себеп? Жастарымызға қолайлы жұмыс табу үшін қандай мемлекеттен көмек көрсетілуде? Жалпы қадірменді ағайындар, бүгінгі біздің ток-шоуымыздың тақырыбы жастардың жұмыспен қамтылуы. Ендеше біздің эфир тікелей эфирде өтуде. Егер де сұрақтарыңыз, пікірлеріңіз болса, көгілдір экранда көрсетілген номерге хабарласуларыңызға болады. Біз сіздерді тағатсыздана күтетін боламыз. Олай болса, рахмет. Бастаймыз. Қадірменді студия қонақтары, қош келдіңіздер. Алтын уақытыңызды бөліп келгендеріңізге рахмет. Жалпы енді өздеріңіз естігендеріңіздей, өздеріңіздің тікелей мамандықтарыңызға сәйкес тақырып, ендеше бастайық. Жалпы көрермен назарына өзіміздің тақырымызды толықтай ашу мақсатында мамандықты жалпы қалай таңдаған дұрыс деген сұраққа жауап іздеп көрсек. Қадірменді қонақтар, Айнұр ханым, өзіңізден бастасақ, жалпы сіздің ойыңызша, өзіңіздің пікіріңіз мамандықты қалай таңдаған дұрыс? Мысал ретінде өзіңізді айта кетуге болады. Менің ойымша, мамандықты таңдаған кезде мектеп жасынан бастау керек. Оған ата-ана, мектеп жағынан мұғалімдер көмектесу керек. Қазір жастар, менің ойымша, мектеп жасында қандай мамандыққа, қандай өзінің ыңғайлы екенін біле бермейді. Ол үшін бір мамандық бойынша оған қандай білім керек, қандай жұмыс болады ар жағында, соны басынан бастап ойлану керек. Яғни болашағын зерделеу. Болашағын зерттеп, өзінің қабілетін білу керек. Ата-ана кішкентай кезінен бастап баласының қай салаға қабілетті екенін білу керек. Бәрекелді, бәрекелді, рахмет. Жалпы осы жерде мына Жапон халқының мысалы келтіре кетсек, оларда ата-аналары балаларын 5 жасқа шейін зерделеп, қандай жаңағы дүниеге икемі бар екендігін анықтап, кейін сол мамандық бойынша жалпы түрлі ұйымдарға, түрлі арнайы мектептерге мысалы оқытып жатады. Бұл нақты олардың қағидалары жалпы тәрбиесінде сақталған функция. Ал дегенмен де бізде ол әлі толыққанды жаттықпаған десе қателеспегенім болар, иә. Жалпы енді құрметті қонақтар, сіздердің ойларыңыз мамандық таңдауда қандай қадамдар жасау керек, мысалы қандай жоспар жасау керек? Мысалы Айнұр ханым айта кетті, жаңа ғана мектептен бастау керек деп. Мысалы сіздің пікіріңіз бойынша, Белен мырза. Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер, әріптестер. Ең бастысы мамандық таңдауда баланы кішкентай кезінен таңдау керек, үйрету керек деп ойлаймын. Себебі бала кішкентай кезінде қандай өнерге болсын, қандай мамандыққа өз болашақта оқитын бала кішкентай кезінен белгілі болады. Себебі бала сурет салуға жақсы болса, баланы үлкен суретші болады өскенде. Бала есепке жақсы болатын болса, ол өскенде керемет экономист болады деп есептеуімізге болады. Баланы кішкентай кезінен тәрбиелеуде енді бала өз бағытымен ештеңе таңдай алмайды ғой. Сондықтан балаға біріншіден ата-анасы. Ата-анасы балаға қалай үйретеді, бала солай өседі. Екіншіден ұстаздар. Ұстаздардан балаға деген көмегі өте үлкен. Себебі ұстаздарға кішкентай бала мектепте оқып жүріп, оқушы 5-ші класс болсын, 8-ші класс болсын, ұстазына қарап үлгі өнеге алады. Егер ұстазы керемет, математика сабағының пәнінің мұғалімі керемет болса, ол бала математик болғысы келеді. Жаңағы сол сияқты. Бәрекелді, рахмет. Осы орайда әрине сөзіңізбен келсем, өйткені оқушы бала 11 жыл бойына сол алтын ұя мектебінде өзінің өмірінің бір 40% өткізеді десек қателеспегеніміз бар. Сондықтан да мұғалімдердің де баланы зерделеп қандай дүниеге икемі бар екенін анықтауда толыққанды мүмкіндіктер бар. Дұрыс, бәрекелді, келсем. Нұрсәуле ханым, сіздің ойыңызша. Құрметті көрермендер, құрметті әріптестер, енді жаңағы
мамандықты таңдау бұл өмірдің ең бірінші жаңағы қадамы, ең бірінші осы кәдімгі маңызды мәселе, кәдімгі маңызды қадам болып деп табылады деп ойлаймын. Себебі енді мына мамандықты таңдауға байланысты кісінің өз әрбір адамның болашағы жаңағы содан басталады деп ойлаймын. Қазіргі таңда жастардың көбі мамандықты таңдағанда жаңағы модный профессия болады дейді ғой, вот сол ең бірінші соған қарап таңдайды деп ойлаймын. Еңбек нарығының сұранысын көпшілігі білмейді, оған қарамайды. Даже осы теледидар, осы интернет қазір бар ғой, вот соған да даже кісілердің көбі қарамайды қандай мамандар қазір керек екенін. Вот содан сосын сол осы проблемалар басталады деп ойлаймын. Жаңағы жастарды орналаспауына байланысты жастардың мамандық бойынша жаңағы жұмыс таба алмағандары бар. Сол осы бірінші болып деп ойлаймын. Көпшілігі сосын осы бірінші мамандық алғаннан кейін егер мамандықтары бойынша жұмыс таппағаннан иә кейін басқа мамандыққа уже оқиды, тағы да жаңағы шығын кетеді, әке шешесі сәтті көмектеседі. Вот сол деп ойлаймын. Бәрекелді, рахмет. Жалпы енді қадірменді көрермен, біз бүгінгі таңда осынау мәселені не себепті қозғап жатырмыз? Өйткені жасыратыны жоқ, халық арасында, соның ішінде жастар қоғамдарының арасында түрлі сараптамалар жүргізу барысында көп сала мамандары өзге мамандықты оқығандар анықталып жатыр. Яғни біреу мысалға есепші болса, қазіргі таңда басқа бір құрылыс саласында да қызмет атқарып жатса, біз таң қалмаймыз. Неге бұл тенденция көбеюде? Жалпы ендеше өздеріңіз мамандық бойынша статистикаға сүйене кетейік. Жалпы қазіргі таңда біздің өңірімізде қандай жұмыстарға бос орындар бар? Дегенмен жастардың ынтасы мысалға қай жаққа бет бұрып жатыр? Осы төңіректе ойларыңызды бөлісе кетсеңіздер. Қазіргі кезде бізде көбінесе жұмыс берушілер электрик, плотник сияқты мамандықтарға көп сұраныс бізде ие. А бізге жолыққан жастардың көбінің мамандықтары жоғарғы болып келеді. Мұнай газ саласында есепші, бағдарламашылар өте көп, заңгерлер, бана мен әріптесім өтіп кеткендей модный дегенде мамандықтарда көп жастар сол мамандық бойынша жұмыс іздейді. Өкінішке орай бізде ол мамандықтарға өтініш көп түсе бермейді. Біз оларға барынша көмектесе, қандай мамандыққа басқа салаға болса да жұмысқа орналасуына көмектесеміз. Енді мысалға сандар барысы бойынша қазіргі таңда қандай мамандықтарға мысалға арнайы мамандар жетіспейді? Бұл сұраққа біз қазір тоқтала кетеміз, өйткені хабарлау бойынша көрермендеріміз тікелей эфирде өздерінің сұрақтарымен бөліскілері келіп отыр. Ендеше көрерменімізге кезек берейік. Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Алло, саламатсыз ба? Мен Билен мырзаға сұрақ қояйын деп едім. Билен мырзаға, тыңдап тұрмыз. Жаңа Билен мырза айтып кетті ғой, балалар кішкентай кезінен бейім болады деп. Мысалға қазір менің қызым бар, 3 жасар, сол айтады, мен өскенде әнші боламын дейді, есе мұғалім боламын дейді. Болашақта мысалға әнші болған жағдайда оған дейтін басқа мамандық таңдап кетсе қандай жұмыс орындары табылар ма екен? Мысалы қазір көбі дейтін мұғалімдік оқып алады да, құрылыста басқа да бір неде жұмыс істеп жатыр. Бәрекелді, рахмет. Енді көрерменіміз айтуы бойынша ертең қазіргі таңда мен 3 жасар қызым мұғалім де болғысы келеді, сондай ақ әнді айтқанда да жақсы көреді дейді. Ертең болашақта мысалға әнші болғысы келсе, ол қызыма қандай мамандық таңдай алам деген сұрақ мазалап отыр. Ендеше бір жауап берсеңіз. Қазір кішкентай кезінен егер қызыңыз өзі әншілікке жақын болса, бір жағынан мұғалімдікке жақын болса, мен ойлаймын, мұғалімдікті таңдай отырып, ішінен ән сабағынан сабақ беру болады. Яғни екі дүниені бір мамандықпен екі қояндатуға болады дегенде. Бәрекелді, рахмет. Ал дегенмен де ұстаздықтан бет бұра, тек қана өнер жолына өзінің ынтасын көбірек көрсетсе мысалға дейді көрерменіміз сұрағы. Жалпы қалай болғанда әнші болғысы келгенде қандай мамандық иесі болуға болады? Мысалы қазіргі таңда көп жастарымыз жасаратыны жоқ, қазағымыздың думалаған тойларында мысалға әншілеріміз көбінесе жүреді. Мысалға табыс көзі қаншалықты жеткілікті дейді өмір сүруге? Мен ол болған жеке өз ойымнан айтатын болсам, қазіргі кезде өнерге жақын
қазақтың жас балалары көп. Себебі деген өзіміз қазақ, өнерге жақын халықпыз ғой. Орал облыстан да бір 20% Алматыға оқуға түсіп жатады Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясына. Мен ойлаймын, сіз егер қызыңыз өзі өнерге жақын болатын болса, сол университетке барып оқуға түсіп, мұғалім болып сабақ беріп, одан бөлек жаңа той-томалақтарда шығып атады жастарымыз. Сахна төріне шықса дейді. Сахна төріне шықса, халыққа белгілі еліміздің жас азаматы болса, ол керемет. Нұрдың үстіне нұр болар еді. Халық әртісі болса дейміз. Халық әртісі болса. Әрине, біздің ниетіміз тек ақ жағынан, тағы да мінекей тікелей эфирде көрермендеріміз екінші сұрақтарын қойғылар келіп отыр. Ендеше назар аударайық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қызым. Қызым дәлі айтайын дедім да. Арыс қаласынан соқ телефонды. Қай қаладан? Арыс қаласынан. Арыс қаласынан. Бәрекелді, тыңдап тұрмыз. Менің қызым оқуды бітіріп келген. Қазір ақша өзіміздің ауылға келгенде оқып бітірді. Бірақ ешқандай жұмыс таппай отырмыз қызымызға. 2 жыл болды жұмыс істемегеніне. Ал енді мектепке барып жұмыс сұрасақ, ешқандай жұмыс тауып бермейді. Ал енді істейтін жұмыс жоқ болғаннан кейін қызымызға енді қайтып енді сол жаңағы бастауыш мектепке жалғыз түсіріп жатырмыз. Ал қандай мамандық иесі қызыңыз? Биология факультеті түскен. Қандай? Биология, биология. Биология. Бәрекелді. Бірақ ешқандай орын жоқ деп, қағамыралар қайта жібереді. Осы 2 жыл болып күтіп отқанымызда ешқандай орын жоқ деп отыр. Сонда біз қызымызды не үшін оқып жүрсің, не қылдық деп түсінбеймін мен. Ал енді соны қалай енді біз қызымызға жұмыс тауып беріп, оны былай өзіне жұмыс табу жолдарын сұрағыңыз келіп отыр. Иә. Бәрекелді, рахмет, сұрағыңызды түсіндік мінекей. Арыс қаласынан арнайы біздің бағдарламамызға хабарласып жатыр. Ендеше тұшымды жауап ала алады деп сенемін, өйткені қазір шешу жолдары. Мысалға, Арыс қаласынан бізге келіп, сіздердің орталықтарыңызға мысалға келіп, тіркеліп, мысалға жұмыс табу мүмкіндігі бар ма? Мысалға, биология мамандығы дейді. Осынау оқиғада қандай жолдар? Апамыз айтып отыр, қазір қызым осы биология пән мұғалімі болып жаңа бітірді деп, дипломын алды деп. Енді қазіргі таңда осы мемлекет тарапынан осы жастарға да осындай көп көмек, жаңа қолдау көрсетіліп жатыр. Соның ішінде бағдарламалар жүзеге асырылып жатыр. Сол жүзеге асыру үшін сол бағдарламаға көпшілік жаңағы ақша да осы мына республикалық бюджеттен, осы мына местный бюджеттен де бөлініп жатыр. Соның ішінде жаңағы жастарға, жас түлектерге арналған бағдарлама бұл жастар практикасы. Бұл жаңағы жастар практикасы деген бағдарламамыз бойынша әрбір түлек мамандық бойынша еңбек өтілімі жоқ жаңадан бітірген мамандық, жаңағы бітірген жаңа маман өз мамандығы бойынша алғашқы тәжірибесін алуға жаңағы мүмкіндік ала алады. Осы ол үшін міндетті түрде жұмыспен қамту орталығына келу керек, жұмыссыз ретінде тіркелу керек. Тіркелгеннен кейін осы жұмыстар барлық қандай еңбек нарығында бар, осы бәрі сол кісіге ұсынылады. 6 айға жұмыс жасайды, 6 ай бойы ай сайын сосын жалақысы алып тұрады. Жаңағы жалақысы қазір 38178 теңге. Әрі сосын 6 ай өткеннен кейін енді ол кісінің өзінің қабілетіне байланысты, өзінің жаңағы біліміне байланысты да, ол өзі сосын бос вакантық орын болған жағдайда жаңағы конкурсқа қатысып сол тұрақты жұмысқа да түсіп кетуге болады. Сондықтан деген енді ең алғашқы көмегін мемлекет жаңағы тарапынан да көрсетіліп жатыр. Сондықтан келдіңіз, жолығыңыз Орал қала, барлық ол деген қалада, осы Қазақстан аумағында бүкіл қалада ол жүзеге асырылып жатыр. Районда да бар, қалада да бар. Сондықтан келіп сол жөнінде тағы да қосымша мәлімет алуға болады. Бәрекелді, рахмет. Ал бұл бағдарлама туралы қосымша мәліметті алу үшін Орал қалалық немесе Арыс қалалық жұмыспен қамту орталығының кеңесшілерінің келсе болғаны толыққанды мағлұматты алуға болады дейміз. Бәрекелді, рахмет. Яғни бұл жастарымыздың іс тәжірибе алмасып, кейін өзінің мамандығын одан әрі жалғастырып, яғни биік шыңдарға жетудегі жолдарға өз үлесін қосудағы бір үлкен мүмкіндік десек болады. Бәрекелді, рахмет. Енді көрерменіміз өзінің сұрағына тұшымды жауап алды деп есептейміз. Егер де Арыс қаласының жұмыспен қамту орталығында ондай бағдарлама бәлкім қандай да бір себептермен әлі іске аспаса, біздің Орал қаласының жұмыспен қамту орталығына келіңіз. Мінекей арнайы мамандарым сізге міндетті түрде көмектесетін болады. Рахмет. Бәрекелді, рахмет. Ендеше әрмен қарай жалғастырайық. Белен мырза, жалпы енді сіздің
орталыққа, жастар ресурстық орталығында келешек болашағымызды мамандықпен, жұмыспен қамту мақсатында қандай жұмыстар атқарылуда? Жалпы өзіңіздің статистикаңызға сүйене кетсек. Ең бірінші сөздің басында жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығының жұмысы туралы, мекеме туралы мағлұмат беріп кетсем. Жастармен жұмыс, облыстық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығы елбасымыздың бастамасымен 2014 жылдан бастап облыстың түкпір-түкпірлерінде ашылып, қазіргі таңда жұмыс жасауда. Яғни мекемені атау айтып тұрғандай, жастарға ресурс, жастарды ресурспен қамтамасыз ету, оларға қолдау көрсету. Қазіргі таңда облыстық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығында 3 бөлім жұмыс атқарып жатыр. Ақпараттық талдау, жастардың бастамаларын қолдау және де консультациялық қызметтер көрсету. Яғни қазіргі таңда жастарымыздың өзекті мәселелерінің бірі деп айтайық, бұл жұмыссыздық мәселесі ғой енді. Сол жұмыссыздық мәселесі бойынша орталық әртүрлі шаралар ұйымдастырады, консультациялық қызметтер көрсетеді, мекемелермен бос жұмыс орындарын жастарға таратады, мекемелермен байланыс орнатады. Тағы сол сияқты. Және де жыл басынан бері ресурстық орталыққа 1882 жас келіп, оның ішінде 351 тұрақты жұмысқа орналастырылды. Енді өкінішке орай, көбінесе қазіргі таңда жастарымыздың бітіретін мамандықтары педагогикалық, жаңа әріптесім айтқандай қаржылық және заңгерлік. Бұл енді қазіргі таңда айтсам престиж болып кетті ғой негізі. Көбінесе осы мамандыққа қарай жастар ұмтылады. Ал біздерге жұмыс орындарынан, компаниялардан немесе ТО, жауапкершілігі шектеулі серіктестіктерден көбінесе келетін сұранысқа ие токар, сварщик. Және де аудандарда орыс тілі мамандығы жетіспей жатады. Енді сондықтан айтатын жастарға көбінесе мамандық таңдар кезде, жұмыс жасар кезде алдымен қандай мекемелерге, қандай мамандықтар, қандай жұмыс келу актуальны, соған байланысты көңіл бөлсе. Яғни қазіргі таңда біздің жастарымыздың қандай мамандық иесі екендігі көпке тие кетпейді. Яғни қандай бос орны бар, егер де жастардың құлшынысы болса, сол бос орынға кіріп, өзінің нәпақасын табуға толық мүмкіндік бар деуге болады. Яғни бұл қазір маңызды емес. Бәрекелді, рахмет. Дегенмен де тағы да мына хабарлауымыз бойынша тікелей эфирде көрермендеріміз хабарласып жатыр екен. Ендеше кезекті көрермендерімізге берсек. Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Айта беріңіз. Саламатсыз ба? Айта беріңіз. Эфирдесіз. Менің қызым осы басы жаңа бағдарламаны бастап кеткен екен, тыңдай алмай қалдым. Бәрекелді. Сұрағыңыз қандай? Сұрағым менің қызым сол мамандығы жаңағы техникалық мамандық. Сұрағым сол мамандығы техникалық мамандық, облыстық жаңағы жұмыспен қамту орталығына тапсырды, екі айдың ішінде шықты, әлі ешқандай шақыру жоқ. Жұмыспен қамту орталығына? Бәрекелді, бәрекелді, рахмет, рахмет. Көрерменнің сұрағы, енді аруларымыз өздеріңізге арналады. Екі ай төңірегінде күтіп жатырмыз. Жалпы, мысалы, өзіңіздің анықтамаңызды тапсырғаннан кейін жұмыстың табылу мерзімі қанша? Мысалы, әртүрлі болуы мүмкін бе, әлде тұрақты ма осы орайда? Бізге жолыққан азаматтар, біздер қазір осы жылы біздің заңымыз өзгерді. Біздер бірінші жұмыссыз ретінде алмас бұрын жолыққан азаматты жұмыс іздеуші ретінде аламыз. Және жұмыс іздеуші ретінде келген азамат 3 күн сайын бізге жолығып тұру керек. Өзінің маманына жолығып, инспектор дейміз, сол маманға жолығып, қандай қазіргі уақытта бос жұмыс орындары бар, сол уақытта ол кісіге жұмыс ұсынылады. Егер де қызыңыз бір жолығып, екі ай бойы бізге жолықпаған болса, біздерде қазір әзірге бізге келушілердің көп болуына байланысты жолық кеткен азаматтарға хабарласу мүмкін болмай отыр. Өйткені бізге күн сайын келген азаматтарға күнделікті жұмыстарымызды ұсынамыз. Бізде жұмыс түрлері де күн сайын өзгереді. Бір мамандыққа өтінім түскен болса, сол мамандыққа кісі жіберіп қойып, сол кісіні жұмысқа орналастыру мүмкін. Сондықтан қызыңыз бізге тіркелгеннен кейін 3 күн сайын келіп, 3 күн ішінде келген кезде тұрақты жұмысқа орналастырылмаған жағдайда, біз ол кісіні 10 жұмыс күннен кейін жұмыссыз ретінде есепке қоямыз. Жұмыссыз ретінде қойғаннан кейін ол кісіге әртүрлі мемлекеттік белсенді шаралармен қамти аламыз. Ол жастар практикасына жолдауға, әлеуметтік жұмыс орындарына, немесе
оқу курстарына біз арқылы несиеде алуға болады жұмыспен қамту 2020 бағдарламасын бағыты бойынша. Сол кісіге қоғамдық жұмысқа уақытша қоғамдық жұмысқа жолдай аламыз. Қызыңызға жұмыс керек болса, бізге келіп қайтадан жұмыс іздесінде тіркеліп, өзінің міндеті 10 күн жұмыс іздесінде тіркелгеннен кейін 10 күн сайын жұмысқа келу болып келеді. Сол 10 күн сайын келу мерзімін бұзбай келіп жұмыс қарастырса, мен ойлаймын, бізге жолыққан азаматтардың көбі уақытша болса да жұмыстар табу жатыр. Бәрекелді, яғни тапсырыс анықтама бергеннен соң жоғалып кетпеу керек. Әлсін келіп, қандай жұмыстар бар екен, бізден анықтау керек. Біздер өткен көмектесеміз жұмысқа орналасуға, сол бойынша. Яғни бірлесе жұмыс атқару керек. Тек қана жұмыспен қамту орталық мамандарының ғана мойындарына іліп қана қоймай, яғни өзіңе керек болғандықтан өзің де жүру тиіс. Бәрекелді, рахмет. Енді көрерменіңіз өзінің сұрағына тұшымды жауап ала алды деп есептеймін. Келешекте қызыңыз жұмыс табады деген шын жүректен ниетімізді білдіреміз. Олай болса, әрмен қарай жалғастырайық. Тікелей тақырыбымызға оралсақ, дегенмен де қазіргі жастарымыздың жасыратыны жоқ, көбі өздеріңіз бағдарламамыз, тұқшылымыз басталмастан бұрын айта кеткендеріңіздей сәнге айналған, яғни қоғамның арасында алдыңғы қатарда тұрған мамандықтарға барғылары келеді. Сол мамандық бойынша білім алып жатады. Мысалға, жалақыларының өздерінің қойған анықтамаларын қарасақ, 100 мыңнан кем емес мысалы, 80 мыңнан кем емес мысалға. Дегенмен де сол мамандықтың жалақысының төмендігіне қарамастан да, мысалы дәнекерлеуші мамандығында менің анықтамам бойынша олардың жалақылары 100-150 мың теңге, яғни өздерінің нақты лауазымдарына сәйкес. Ал басқа мамандықтардың мысалы жалақысы одан әлдеқайда төмен, дегенмен де ол қоғамдағы бір алдыңғы орында отыр. Мысалы осы орайда оған не себепті есептейсіздер? Неге жастарымыз мысалға ауыр жұмыстарды қазір бойларына алуға намыстанады десек қателеспейміз. Осы орайда өз ойларыңызды бөлісеңіздер. Азаматтық пікірлеріңізді жалпы мына жастарымызға іштеріңізде айтарларыңыз бар болар. Айнұр ханым. Бізге жолыққан жастардың көбі қол жұмысынан гөрі қағазды толтырып, столда отыратын жұмыстарды іздейді. Жалақысы да жоғары болу керек. Енді өз айтарым ойым бойынша, егер де сізге жұмыс керек болса, біздерде қандай жұмыс орындары бар, сол жұмысқа бару керек, жұмыс түрлерін шектемеу керек. Қазір электрик мамандығы, мысалы, ол кісілердің жалақысы көбірек, сол мамандық бойынша жұмыс жасайтын жастардың, жұмыс мамандардың жалақысы көбірек болып есептеледі. Заңгер немесе мемлекеттік салада жүрген жұмысшылардан көрі жалақылары. Және сондықтан ол әр жастардың басында тәрбие алғанына байланысты болар, немесе олардың бір-біріне еліктеп, қастарында мысалы мен сварщик болып жүрем, ал қасымдағы досым бір басқа бір салада жақсы орында отырса, өзін төмен болып санайтын болар. Мүмкін сондықтан болар. Бәрекелді, рахмет. Бұл енді қоғамдағы мәселе десек қателеспегеніңіз бар, жалпы қоғамдық мәселе. Дегенмен де, әрине намыстанудың да қажеті жоқ, өткені жұмысты өзінің табыс көзі деп әрбір жасымыз санау керек. Бәрекелді, қадірменді көрермендер, құрметті студия қонақтары, мінекей біз бүгін арнайы жастардың арасындағы басты мәселені талқылау үстіндеміз. Ендеше тағы да көрермендеріміз хабарласуда. Көрермендерімізге кезек берсек, сәлеметсіз ба? Тыңдап тұрмыз, тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз ба? Мен сұрағым бар еді, мен өзім аспаздық мамандығын бітіргенмін. Қандай мамандық? Қалай жұмысқа тұруға болады? Аспаздық. Сол бір. Мүмкіндіктер бар ма деп жатсыз? Бәрекелді, рахмет. Аспазшы мамандығы бойынша жұмыс. Атап өтемін. Сізге аспазшы мамандығы, өзіңіз аспазшы мамандығын бітірсеңіз, бұл достық даңғылы 188, телефон номері 24-72-25-24-72-28 номерлеріне хабарласып, біздерге келіп түйіндемені ұстауға болады. Біздер жаңағы ресурсты орталығы, компания, жұмысшы, жеке кәсіпкерлермен барлығымен біздер меморандумға отырдық. Қазіргі таңда сол бойынша толықтай жұмыстанып жатырмыз. Енді соның ішінде басты бағыт кәсіптік техникалық мамандықтар. Көбінесе керек жеке компанияларға кәсіптік техникалық мамандықтар. Сол бойынша бізге келіп
бізге хабарласып түйіндемені ұстауға болады. Яғни келешекте міндетті жұмыс табылу әбден мүмкін. Әбден мүмкін. Бәрекелді, рахмет. Менде де келісемін, бізде де аспашы мамандығымыз өтінімде түсіп жатады. Оған жұмысшыларды бізде жақсы жұмысқа жұмыссыз азаматтарды жақсы жұмысқа орналастырып жатырмыз. Аспашы мамандығы керек мамандық болып саналады. Бәрекелді, рахмет. Мінекей жастар ресурстық орталығына да, Орал қалалық жұмыспен қамту орталығына да келсеңіз, сізге міндетті түрде жұмыс табылады деген толыққанды сенім бар. Мінекей оның барлығы біз болмасақ кім болмақ жастар ток-шоуының арқасында, қадірменді көрермендер. Олай болса, жалпы мына бүгінгі тақырыбымызды қорытындылай кетсек, қадірменді қонақтар, енді көптеген мәселелерді қозғадық, түйіндемелерін алдық. Ендеше мына жастарымызға осы мамандық саласын, мамандықты таңдауда қандай жоспарлармен қызмет атқарып, келешекке жол тарту керек деп есептейсіздер? Жалпы өз ойларыңызбен толыққанды бөлісе кетсеңіздер. Ал оған дейін біз тағы да сіздердің назарларыңызға бүгінгі ток-шоуымыздың соңғы көрерменнің қоңырауын қабылдаймыз. Ендеше тыңдай кетейік. Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз, эфирдесіз. Саламатсыз ба? Мен дейтін қояйын деген сұрағым, мен дейтін өзім дейтін бір үш жыл болып еді бітірген мамандығым. Қандай? Үш жыл болып еді бітірген мамандығым, спортты. Психолог мамандығы. Спорт мамандығы бәрі. Сол енді сол жұмыспен қамту орталығында барып жаңа жолығуға бола ма екен, ала ма екен? Бәрекелді, рахмет. Бітірген дәсін диплом дейтін орташа еді. Орта диплом. Арнайы орта. Арнайы орта мамандық иесі. Бәрекелді, рахмет. Мүмкіндік бар ма спорт саласы бойынша дейді? Мүмкіндік болады әрине. Жаңа айтып өткендей, Достық даңғылы 388 облыс полкомы Астана офисінің артында жастар ресурстық орталығына келуге болады, немесе телефон арқылы хабарласуыңызға болады. 24 72 28 24 72 25. Біздер қабылдаймыз. Бәрекелді, рахмет. Жұмысқа жібереміз біздер. Міндетті түрде сіздің мәселеңізбен айналысамыз деп сөз бере аламыз. Бәрекелді, рахмет. Өзіңіз естігеніңіздей, мінекей жастар ресурстық орталығына міндетті түрде алдағы күндері хабарласуыңыз сұралады. Бәрекелді, рахмет. Ендеше тақырыбымызға орала кетейік, қорытындылай кетейік. Жалпы жастарымызға мамандық таңдауда қандай кеңес бересіздер? Белен мырза, өзіңізден бастайық. Жастарға мамандық таңдауда өзім айтып өткендей, ең бірінші баланы кішкентай кезінен бастау керек. Өйткені біздер қазіргі таңда көріп отырғанымыздай, үлкен-үлкен дамыған мемлекеттерде, үлкен-үлкен елдерде баланы кішкентай кезден бастап тәрбиелеп, оның қай салада болатынын, қандай мамандық таңдайтынын, оның болашақта қандай азамат болатынын кішкентай кезінен уже анықтап қойған. Біздерде қазіргі таңда дамып жатқан жаңа кішкентай әлі мемлекетпіз. Балдарымызды, жастарымызды өзіміз сияқты ғылымға, білімге, өнерге кішкен жақынырақ болса, жаңа кәсіптік техникалық мамандықтарды толық игеріп, өзінің керемет маман ретінде жаңағы болашақта сезінсе деген өзіміз сөзімен айтар едім. Бәрекелді, рахмет, Айна ханым. Мен де келісемін әріптесіммен, баланың жастан бастау керек. Қазір жастар 11-10 класста келген жастар жан жақты болып келеді. Бірінші оқуға түспес бұрын, оқу даже экзамен тапсырмас, экзамен таңдамас бұрын жан жақты қарап, интернет ресурстарынан бізге жолығып, болашақта біздер мектептерге жолығатын боламыз. Мектептерге барып, профориентация жұмыстарын жүргізетін боламыз. Сол сабақтарды жақсылап түсіндіріп, және мен естідім, оқу орындарда да ондай жұмыстар жүреді екен. Сол оқу дұрыстап тыңдап, ата-анасын тыңдап, әртүрлі саладағы жұмысшыларға қандай білім керек, қандай болу керек екен, маман қандай болу екен дұрыстап зерттеп, сосын барып мамандық таңдау керек деп ойлаймын. Бәрекелді, рахмет, Нұрсәуле ханым. Енді әрбір осы мектеп түлекші өзінің қабілетіне байланысты қандай да болса да мамандықты таңдауға енді құқылы. Енді таңдаңыз, қараңыз, ең сосын мына қосымшада еңбек нарығында қандай вакантты орындар бар, қандай сұраныс бар, соңында тағы міне қарап нету керек болады деп ойлаймын, жаңағы еске алып. Соңында әрбір кісінің өзінің егер жаңағы мына
мақсаты болған жағдайда ол жаңағы жұмысқа кіру өте қиын мәселе деп ойламаймын. Әрбір жаңағы қазір бастап жаңағы жұмыстан бастаған адамдар жаңағы осы қара жұмыстан қашпау керек деп ойлаймын. Барлық жаңағы жұмыстарын өзінің жұмыс өтілімі сол осыдан бастайды. Кісінің өзінің жаңағы жылайынсы болса да өзінің жаңағы қабілеті болса, онда ол жұмыссыз қалмайды деп ойлаймын. Бәрекелді, рахмет. Қадірменді көрермендер, құрметті студия қонақтары, жалпы біздің бүгінгі негізгі мақсатымыз жастарымызды дұрыс бағытқа насихаттау, оларға қолдау көрсету. Мінекей бүгінгі бағдарламамыздың барысында өздеріңіз көргендеріңіздей, куә болғандарыңыздай бірнеше жастарымызға да нақты түрде жұмыс орындары табылу мүмкін деген үмітіміз толқанды бар. Ендеше жастарымызға айтарымыз, мамандық таңдар алдында еш намыстанудың қажеті жоқ. Жастайынан жұмыс жасаған адам еңбекке үйренеді. Ал еңбек түбі сары алтын дейді қазақта. Ендеше құрметті жастар, егер де қолға күрек алам десеңіздер, сіздерге міндетті түрде жұмыс табылады, мемлекеттен қолдау да бар. Ендеше ең бастысы ынтаңыз болса болғаны. Сіздермен бірге болған біз болмасақ кім болмақ ток-шоуы және де мен Ерша Жаскелеңұлы. Келесі кездескенше аман сау болайық.